14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Биыл Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 3000 квота алып, қазір 3000 қажымыздың барлығы қасиетті Мекке Мүкәрәма қаласына келіп болды. Алла Тағала нәсіп етсе, ертең арғынғы күндері үлкен қажылықтың рәсімдері, құлшылық ғибадаттары басталады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы өзінің атынан осы келген қажыларға 18 компания 3000 адамды алып келді. 18 компания. Соның ішінен өкілдер жиналып, осы жерде 250 кісіге ас берілді. Біздің осындағы елшіліктің Джидда қаласындағы бас консулы келіп қатысты, және біздің осы қажылық миссиясы құрылған болатын миссия мүшелері, сол миссияның ішінде қоғамдық даму министрлігінен келген өкілдер келіп қатысты. Осы қажыларымызбен жақсы бір сұхбат болды. Бұл жерде ақсақалдарымыз баталарын берді. Қасиетті Мекке қаласында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Серікбай Қажы Ораздың атынан ас берілді. Біздің мақсатымыз осы кім қандай компаниямен келсе де, осы құлшылық ғибадатымызды жасаған кезде бірлігімізді, ынтымағымызды көрсетіп, бір-бірімізге демеу болып жүріп, сол қажылықтың парыздарын, уәжіптерін, сүннәт, мұстахаптарын барлығын толықтай атқарып шығу. Алла Тағала өзі Құран Кәрімінде Маида сүресінің 97-ші аятында айтып жатыр: «Валиллахи аляннаси хаджул байти». Адамзаттың мойнында Алла үшін міндет етілді дейді. Осы қағбаны зиярат жасау, қажылық жасау. Манистатаа илайхи сабила. Кімде-кімнің мүмкіншілігі болса, әрине, жолға мүмкіншілігі болса, денсаулығы келсе. Мінекей біздің сол Қазақстаннан 3000 қажымыз Алла Тағаланың шақыруын қабыл алып, Алла Тағала оларға нәсіп етіп келді. Ал үлкен қажылық болса, оның сыйы тек қана жұмақ деген. Иншалла осы қажыларымыз сол мәбрур қажылық жасап, анадан жаңа дүниеге келген сәбидей күнәлерден пәк болып, елге аман-есен оралуына Алла Тағала нәсіп етсін деп дұға жасаймыз. Дастархан басында елімізден ол сапарға аттанған қажылығын өтеушілер, Сауд Арабиясындағы Қазақстан елшілігінің және Қазақстан қажылық миссиясымен келген Азаматтық қоғам министрлігінің өкілдері қатысты. Бүгін міне Алла Тағаланың үлкен бір нығметін сезініп жатырмыз. Сонау әлем мұсылмандарының арманы болған қасиетті Мекке қаласында бүгін қасиетті күндердің сұлтаны жұма күнін қарсаңында бас муфти Серікбай Қажы Ораз Хазреттің атынан беріліп жатқан асқа қатыстық. Осы аста Аллаға шүкір арманы орындалып, қасиетті жердің топырағын басып, қасиетті қағбаны табау жасап, омыра жасап келген отандастарымызбен жүздесіп, үш жерде мәре сәре үлкен бір ас болды. Құран оқылып, бағышталып, қажыларымыз құлақтарының құрышы қанатындай уағыздар естіп, қажылық туралы уағыздар, олардың әдептері, шарттары туралы уағыздарын естіп, адамды отансүйгіштікке, патриоттыққа жетелейтін, сезімдер билейтін бір келелі кездесу болды. Қасиетті Құранмен басталған шара әсерлі уағызбен жалғасты. Жиын соңында жас үлкен ақсақал арнайы бата жасады. Алла нәсіп етсе, ертең қажылықтың негізгі рәсімдері басталады. Сырым Әуесхан, Берік Мырзабай, Асыл арна, Мекке қаласынан.